Ассалаумағалейкум, ардақты ағайын, эфирде бірінші қарағанды телеарнасының ақпараттар қызметі, студияда Қайрат Айдашев. Бүгінгі күннің басты жаңалықтарымен танысып болыңыздар. Аймағымызда 200 мыңға жуық қарттар бар, олардың 1600-і медициналық әлеуметтік мекемесінде. Облыс басшысы қазыналы қарияларды биыл үйлеріне барып арнайы құттықтады. Нан қымбаттамайды, ал әлеуметтік нанның бағасын заңсыз көтерген кәсіпкерлер айыппұл төлейді. Қызылшаға қарсы екпе науқаны басталды. Дәрігерлер облысымызда 15-19 жас аралығындағы 50 мыңға жуық жасқа вакцина егуді жоспарлап отыр. Аймағымызда 200 мыңға жуық қарттар бар, олардың 1600-і медициналық әлеуметтік мекемесінде. Облыс басшысы қазыналы қарияларды биыл үйлеріне барып арнайы құттықтады. Сіз апаттарын арқала келген шиенділердің елебескергеніне ата әжелер де бір жасап қалды. Жетеді өз басына, өзі қылын басында, кім сыйласа сол жақын. Бірі домбыра шертіп, екінші ән шырқап қарттар мерекесіне қонақ күтіп отырған бұл Омаровтар әулеті. Бір-біріне өмір бойы сүйеу болған қариялардың отасқанына 50 жылдан асқан үш баланы тәрбиелепті. Жеті немере мен бір шөбере сүйіп отыр. Ұлы Отан соғысының ардагері Нығметжан Омаров санаулы ғұмырын жер астына арнаған. Қарағандыға кеп шахтаға түстім. Шахтаға түсіп, жұмыс істедім, жұмыс істеп жүріп, вечеринде оқып бітіріп, содан кейін оққа түсіп, қайттан шахтаға барып, сол қара жұмыскерден начальник жасқа шейін көтерілдім. Сонда еңбек жолымен де бәрі менің кеудемде мінекей тұр, еңбек қызыл тойын берді, почетный шахтер берді. Дастархан жайып немерелерін күткен әулетке облыс басшысы да қонаққа келді. Құшақ-құшақ гүлмен базарлығымен кірді. Қариядан амандық сұрап баталы сөздеріне қанды. Тәубесі аузынан түспеген қартты бүгінгі мерекесімен құттықтады. Мерекелеріңізді құтты болсын деп тілегім келеді. Бірге басын жоғары. Шазіректен зор денсаулық тілейміз. Ұзақ өмір, балаларымыз, немерелеріміз қуанта берсін сіздерді. Аймағымызда қазыналы қария саны 200 мыңға жеткен, оның 70 мыңдайы осы қалада. Нұрмұхамед Әбдібеков мереке қарсаңында шаһарымызда тұратын тағы бірнеше ардагерлерді құттықтап шықты. Үкімет ешқашан үлкенге құрметін аямаған деген ақжағалылар медициналық әлеуметтік мекемелерде 1600 қарияға қамқорлық көрсетіп жатқандығын айтты. Гүлназия Мирханқызы, Арман Нартаев, бірінші Қарағанды телеарнасы. Жергілікті тұрғындар мен жазасын өтеушілердің діни сауаттылық деңгейі төмен. Бұл дін өкілдерінің жұртшылықпен сотталғандар арасындағы жүргізілген сұхбат барысында мәлім болған. Сондай-ақ діни сенім таяздығы дәстүрлік емес діндердің белең алуына жол береді. Облыс әкімдігінде өткен кеңестік жиында аталмыш мәселелермен қалай күресу керектігі сөз болды. Религиозная ситуация в Жезказганском регионе по-прежнему вызывает обеспокоенность в связи с наличием приверженцев нетрадиционных религиозных течений. Жезқазған қаласындағы діни ахуал мәз емес. Алайда жергілікті билік өкілдерінің айтуынша, жағдай алдыңғы жылға қарағанда біршама тұрақталған. Аталмыш мәселелермен күресуге облыс бюджетінен жыл сайын қомақты қаржы бөлініп отырады. Биылғы жылы Жезқазған қаласында дін атын жамылғандардан зардап шеккен қыз мемлекеттік қаржы есебінен Астана қаласындағы қайта оңалту орталығынан емделіп шықты. Сәтбаев қаласы әкімінің берген мәліметтер бойынша жергілікті жұртшылық мәдени топтық шараларға қатыспайды екен. Ал ондай шараларды жүргізілген үгіт-насихат жұмыстары тиімдірек болар еді. Олар көбінесе спорттық мерекелерге қатысқанды жақсы көреді. Яғни олардың өздерінің осы салаға деген қызығушылықтары бар. Сондай-ақ кеңесте сотталушылар арасындағы ақпараттық үгіт-насихат жұмыстарының ұйымдастырылуы да сөз болды. Себебі қазіргі таңда жазасын өтеушілердің арасында діни экстремизмді насихаттап және оған тікелей қатысы бар сотталушылар да бар. Сондықтан теміртордың ар жағында да діни наным сенім жұмыстарының насихаты да түрлі ақпараттық кітапшалар арқылы жүргізіледі. Әрі дін өкілдері діни сауаттылықты ашуға бағытталған кездесулер өткізеді. Дінтанушылар, теологтар, психологтар да дін жөніндегі аталмыш жұмыстардан тыс қалмайды. Діни істер атқарушы органдары ұйымдастырған кездесулерге сұхбаттасуларға түрлі дін өкілдері шақырылады. Бүгінгі күнде жағдай бір қалыпты, тұрақты. Діни экстремизмнің алдын алу, халықтың діни сауаттылығын арттыру бүгінгі таңдағы басты мәселелердің бірі. Отырыс қорытындысы бойынша облыс әкімі Нұрмұхамед Әбдібеков ақпараттық үгіт-насихат жұмыстарына алдағы жылы бөлінетін қаржы көлемін арттыруды тапсырды. Меруерт Балкиева, Олжас Ғаббасов, Арман Нартаев, бірінші Қарағанды телеарнасы. Қаламызда қарттар құрметке бөленуде. Бүгін шаһар басшысы Нұрлан Әубәкіров мереке иелерін арнайы құттықтады. Ал қазыналы қарттар тәуелсіздік таңының қадірін айтып, болашақ жастарға үлкен сенім білдіретінін жеткізді.
Любовь Никифорованың үйінде бүгін қос мереке. Бірі қарттар күні болса, екіншісі туған күні. Ардагер әже 90 жасқа толып отыр. Ғасырға жуық өмір сүрген әжейдің қимылы ширақ әрі тың. Тіпті әлі 120 жас жасаймын деп қалжыңдады. Мереке күнгі тосын сый қарияны шаттыққа бөледі. Отан үшін, елім үшін еткен еңбегімді жастар ұмытпайды деп қуанды. Тіпті алғысын қалай айтарын білмей қуанды. Господи. Құдайым-ай, сіздерге алғысымды қалай айтсам екен. Өмірде жақсы адамдар бар екен ғой, барлықтарыңызда бақытты болыңыздар. Бүгінде қаламызда 70 мыңнан астам зейнеткерлер тұрады. Олардың арасында еңбек ардагерлері, тыл ардагерлері, білім беру ісінің үздіктері де бар. Мереке қарсаңына орай қала әкімшілігі ардагерлерді құттықтап, оларға түрлі сыйлықтар табыстады. Жалғызбасты қариялар да мерекеде ұмыт қалмады. Ветераны. Ардагерлерге, еңбек ардагерлеріне, соғыс және тыл ардагерлеріне құрмет көрсету, ізет таныту бұл біздің парызымыз. Олардың алдындағы отан, ел алдындағы борышымыз. Бұл өсіп келе жатқан жастарымызды отаншылдыққа тәрбиелейді, өткен тарихқа, үлкендерге құрмет көрсетуге тәрбиелейді. Қарттар күнінің маңызы аз қамтамасыз етілген қариялардың, жалғызбасты қарт зейнеткерлер мен қарт мүгедектердің мүдделеріне назар аудару мәселелері болып отыр. Оларға бүгінгі таңда материалдық, әлеуметтік, тұрмыстық және басқа да көмек түрлері көрсетіліп жатыр. Меруерт Балкиева, Олжас Ғаббасов, Арман Нартаев, бірінші Қарағанды телеарнасы. Спонсор показа Galaxy Group, производитель продукции торговых марок Алюгал, Галвин, Херкюль. Галвин. Оконные системы А-класса. Долговечность 60 лет. Галвин. Морозостойкий, надежный, прочный. Для тех, кто ценит качество. Вакцинация против инфекционных заболеваний – очень необходимое дело. Проведение вакцинации сохраняет здоровье молодых, особенно детей. Очень важно помнить родителям, что необходимо проводить профилактические прививки. Бояться этого не нужно. А если даже в легкой форме заболевает, то осложнений, опасных для жизни, никогда не бывает. Строго обязательно проводить профилактические прививки для того, чтобы не было проблем со здоровьем нашего начинающего жить поколения. Пройти обязательную необходимую вакцинацию. Вопросов буду не буду, не должно быть. Вот советская система вакцинации, мы же все выросли в этом, мы все получили прививки, она самая действенная, самая результативная. И надо не бояться и обязательно защитить детей. Вы не имеете права подвергать своих детей такой опасности. Жаңалықтарымызды одан әрі жалғастырамыз. Нан қымбаттамайды, ал әлеуметтік нанның бағасын заңсыз көтерген кәсіпкерлер айыппұл төлейді. Бір жұмадан бері халықты әуре сарсанға салған бидай өнімі сауда орындарында 47 теңге болуы тиіс. Бірақ кейбір дүкендер бірден 5 теңгеге көтергені бар. Егістікті жинау науқаны кезінде көтерілу тіпті ақылға да, экономикаға да сәйкес келмейді дейді ақжағалылар. Қазір бидай тоннасына 42 мың теңге. Нан пісіретін наубайханалардың өзінде баға тұрақты. Бұл кейбір кәсіпкерлердің халықтың аңғалдығын пайдаланып, екі ортада пайда тапқысы келген әрекеті деді шенділер. Біз аралағанымызда ешбір дүкеннен әлеуметтік нанның бағасының қымбаттағанын көргеніміз жоқ. Баға тұрақты, біз енді күн сайын тексеріп отыратын боламыз. Қызылшаға қарсы екпе науқаны басталды. Дәрігерлер облысымызда 15-19 жас аралығындағы 50 мыңға жуық жасқа вакцина егуді жоспарлап отыр. Жыл басында ғана сынға ұшыраған екпе жұмыстары наурыз айында уақытша тоқтатылған болатын. Ақ халаттылар биыл ата-аналардың шошынып вакцина салдырмауынан қызылшамен ауырған адам саны 10 есеге көтерілгенін айтады. Дінмұхамед Әбен студент, ол жаңалықтардан әлемде 158 мың адамның қаза болғанын естіп, науқанға бірінші күні жетіпті. Өз денсаулығым өз қолымда деген жас өспірім вакцинаның пайдасына сенім артатынын айтады. Бұл өте қауіпті ауру болғандықтан осыған келісімімді бердім. Өйткені біз жастар аурусыз және жарқын болашаққа лайықпыз.
Республика көлемінде қызылшыға қарсы екпе 1 миллион 200 мың адамға егілет. Оның 50 мыңы біздің аймақта. Салауатты өмір салтын қалыптастыру мақсатында егілетін үндінің вакцинасына күмән келтіруге болмайды дейді мамандар. Өйткені егілмесе соңы қазаға апарады екен. Ал биыл елімізде дәл осы дертке шалдыққан адам саны 10 есеге артқан. Бүгінгі күнде қызылша ауру ол өте күрделі ауру. Сол үшін оған қарсы екпе тек қана вакцинациялау. Естеріңізде болса, жыл басында ғана Теміртау қаласындағы колледж студенттеріне аталмыш вакцина кері әсер беріп, ауруханаға түскен оқушылар болған еді. Ізбез дәрігерлер наурызда екпе жұмыстарын республика бойынша тоқтатқан да болатын. Бірақ әлем елдері қолданатын препараттың адам өміріне еш зияны жоқ, керісінше аурудың алдын алады деп мамандар оқушылардың үрейін басуда. Гүлназия Мейірханқызы, Арман Нартаев, бірінші Қарағанды телеарнасы. Қарағандының жыл мұғалімі 2015 атты қалалық байқауға 50-ге тарта педагог қатысты. Оның ішінен суырылып шыққан 12 ұстаз ақтық мәреде өз өнерлерін көрсетті. Ұстаздар мейрамына орай қала әкімі мен мәслихат хатшысы педагогтар қауымын кәсіби мерекелермен құттықтады. Қаңтар айынан басталған байқауға қала мектептерінің ұстаздары қатысып, білім беру тәсілдері, жаңа технологияны қолдану және шешендік өнерлері бойынша сынға түсті. Үздік деп танылған педагогтарға білім беру сайтында ашылған интернет арқылы да көпшілік дауыс берді. Соңғы сынақта кәсіби шеберліктерін дәлелдеген мұғалімдерге әріптестер мен оқушылар да командалық қолдау көрсетті. Біз Қарағанды облысындағы Бәйтерек балабақшасынан келіп тұрмыз. Бұл үздік ұстаздар конкурсына, байқауына біздің Бәйтерек балабақшасынан Қонқаева Саида Тәре деген тәрбиешіміз қатысып отыр. Барлық балалар мен бүлдіршіндермен қоса Қонқаева Саида апайымыздың, тәрбиеші апайымыздың осы жеңісімен құттықтап, тек қана еңбек жолында тек қана табыстар биіктен көріне беруін тілейміз. Қарағанды қаласында 5000-нан астам педагог еңбек етеді, 200-ден астам жас маман бар. Қазылар алқасы үміткерлердің портфолиосына ашық пікірталас, шеберлік сыныбын өткізу және практикалық тапсырманы орындау қабілеттеріне орай баға берді. Сайыс екі тілде ұйымдастырылды. Мұндай бағалар педагогтар үшін өте қажет. Олар мұғалім жер бетіндегі ең үздік мамандығы екенін айшықтауда. Сайысқа педагогтар, тәрбиешілер, өнер мектептерінің ұстаздары қатысты. Бұл жолғы ерекшелік өнер мектептерінің ұстаздары да сайысқа қатысып, өздерінің кәсіби біліктіліктерін көрермен қауымға мойындатты. Жаңабек Наров, Исламбек Оспан, Арман Нартаев, бірінші Қарағанды телеарнасы. Қазақ хандығының 550 жылдығына арналған Ұлы Дала ел республикалық тарихи мәдени экспедициясы орталық өңірге де жетті. Ұлытау ауданына табан тіреген зерттеушілер қойнауы сырға толы даламен көне жәдігерлермен танысты. Сондай ақ Жезді ауылындағы Мәкен Төрегелдин атындағы Таукен және Балқыту ісі тарихи мұражайында болды. Экспедицияның ең алдымен ұлт ұясы Ұлытауға табан тіреу тегін емес. Қазақтың көне ғасырлық тарихында ұлан асыр оқиғаларды бастан өткерген хандарымыз өз ордаларын тіккен жер. Билеріміз мен батырларымыз бастарын қосып, елдік мәселелерді шешкен, киелі де құнарлы әрі қазыналы өлке. Айта кету керек, экспедиция мүшелері бұланты шайқасы өткен жердің тарихымен танысты. Жергілікті тұрғындармен кездесу кезінде Қазақ хандығының құрылу кезеңі, сол замандағы ұлттық салт-дәстүр, ұлттық киімдер мен тағамдар және этнография саласын қамтыған ашық сұхбат өтті. 5-6 күннің ішінде экспедицияның басты мақсаты бұл тарихи орындарды зерттеу, білу. Біздер өз еліміздің тарихын білуіміз қажет, себебі тарихсыз болашақ жоқ. Ұлытау ауданының Қазақ хандығының қалыптасуына үлкен үлес қосқаны тарихта тайға таңба басқандай жазылған. Мәселен, мына бір құлпытас 13-ші ғасырдан бері келе жатқан көне жәдігер көзі. Ал Жошы хан кесенесі Қазақ халқы архитектурасындағы ең маңызды ескерткіштерінің бірі екені сөзсіз. 1982 жылдан бастап ескерткіш мемлекет қарамағына өткен. Біз Ұлытау экспедицияның арқасында біз өз еліміздің тарихына тағы да бір тереңнен үңіліп көрдік. Біздің өткеніміз туралы жастарымыз да білуі қажет. Ал біз оларға бұл тұрғысынан көмектесуіміз керек. Облысымыздың басқа да аудандарының тарихи жерлерін аралаған зерттеушілердің жұмысы 9 тамыз күні Тараз қаласында аяқталады. Меруерт Балкиева, Арман Нартаев, бірінші Қарағанды телеарнасы. Орта білім беру ұйымдарының 40-ға жуық басшылары бас қосты. Педагогтар жаңа мектепке көшбасшы басшы оқыту семинары барысында білім берудегі өзекті мәселелер талқылап, олардың шешу жолдары қарастырылды.
Басшылық қабілетті игерудегі әдіс тәсілдермен танысуға келгендердің бірі Динара Искакова. Саран қаласындағы мектептердің бірінде директор орынбасары болып қызмет атқаратын ол, мұндай семинарлар ұйымдастырушылық тәсілдерін меңгеру мен оларды дамытуға көп септігін тигізеді дейді. Ұстаз көшбасшылық машықты қалыптастыруға келген көрінеді. Оқу тәрбие үрдісінде өзімізде шешілмеген мәселеде, өз бойымдағы шешілмеген мәселе көбінесе ол көшбасшылық қабілетті өз бойыма сіңіру. Яғни оны әлі де болса игермегенмін деп ойлаймын. Сол жөнінде көптеген әртіс тәсілдерді үйренуге семинарға, оқыту семинарына келдім. Семинар аясында ұйым өкілдеріне тренингтер, пікірталастар өткізілді. Онда мамандар оқу ордаларындағы ұжымдарды дамыту, білім беру орындағы корпоративтік мәдениетті қалыптастыру, педагогтарға қолдау көрсету бағытымен таныстырды. Ұйымдастырушылар аталған шараны тәлім берушілердің қабілет қарымдарын арттыруға байланысты өткізіп отырғандығын айтады. Бұл шараның ең басты мақсаты біздің басшыларымызға жаңартылған білім беру жағдайында мектепті жаңаша басқарудың әдіс тәсілдерін көрсетіп, әдістемелік көмек көрсету болып табылады. Осымен 6-шы рет өткізіліп отырған шара білім беру қызметкерлерін жаңаша сипатта ұйымдасып, тәлім беруге мүмкіндік бермек. Нұрлат Қонысбайұлы, Жас Қаппасов, Арман Нартаев, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Нұр Отан партиясы облыстық филиалының Жас Отан жастар қанаты жастардың еркін пікір-талас клубын ұйымдастырды. Бұл жолғы дискуссия билік өкілдерінің арасында өршіп тұрған жемқорлыққа қарсы күрес тақырыбына арналды. Аталмыш механизмдердің ең ұтымды жолдары мәслихат аппараты мен партия кураторына ұсынылмақ. Әлеуметтік желілер мен ақпарат құралдарында жарияланып жатқан шенеуніктердің өрескел қылмыстары халықтың мемлекеттік қызметкерлерге деген сенімін жоғалтқан. Аталмыш жағдай Қарағанды облысында да белең алуда. Жастардың пікірінше, бүгінгі ұрпақ алаш идеясын заман ағымына сай жалғастырса, түрлі келеңсіздіктердің алдын алуға болады. Келешек жастар мемлекетшіл, білімді де парасатты болуға жет. Мен жастарға сенемін деген алаш арыстарының ізін кейінгі ұрпақ жалғастыруға ниетті, дейді студенттер. Сыбайлас жемқорлыққа өте қарсымын, бар үлесімді қосамын. Сыбайлас жемқорлық Қазақстан республикамызда болмас үшін және біздің Қазақстан республикамыздың өркендеуіне өз үлесімізді, нағыз студенттер өз үлесін қосады деп сенімдемін. Өзгенің өмірі үшін өз ғұмырын қиып қаза тапқан полиция қызметкеріне ескерткіш тақта орнатылды. Ішкі істер департаменті басқармасы 2003 жылы қылмыскерлердің қолынан қаза тапқан полиция капитаны Алданыш Тайғожинге арнап Абай ауданында еске алу шарасын өткізді. Алдан Шерзағылы тұрған үйдің алдына келіп еске алуға келгендердің қатарында Абай ауданы әкімінің орынбасары марқұммен бірге қызмет еткен әріптестері мен туған туыстары болды. Жиналған жұртшылық алдымен ауыр қылмыстарды ашу жолында өз өмірін қиған батырды бір минуттық үнсіздікпен еске алды. Жиын барысында Абай ауданының басшылық өкілдері сөз сөйлеп, мемориалдық ескерткішті ашып берді. Ал бірге еңбек еткен қызметкерлер өз әріптесі туралы жылы лебіздерімен бөлісіп, оның полиция саласына қосқан үлесінің зор екендігін атап өтті. Полиция сапында қызмет үлкен маңызға ие, бірақ оның қауіпті екені айдан анық. Біздің қызметкерлер әділдікті жаңғырта жүріп, өз өмірін қиюға даяр тұрады. Сондай жандардың біріне біз бүгін ескерткіш тақта орнатып жатырмыз. Өзінің Арда ауылын ұлықтауға ұйытқы болғандарға марқұмның ата-анасы алғыстарын айтты. Асқар таудай болған әкенің жолын бүгінде қызы жалғады. Полиция саласына қызмет етуге барған Айлана мұнда әділеттіліктің туы ақ болатынына сенеді. Әкемізден айырылып қалғанда мен 8 жаста едім. Қайғылы жағдай бәрі есімде. Алайда көнбеске ғамал жоқ, еріксіз еске аламыз. Мен әкеме мақтанатынымды айтқым келеді. Оның жарқын бейнесі мәңгіге біздің жүрегімізде. Алдан Шерзағылы Тайғожин өмірінің соңғы кезінде Тапар елді мекендегі полиция бөлімінде қылмыстық іздестіру бөлімшесінің басшысы болып қызмет атқарған. 2003 жылы 13 қыркүйекте күдікті тұлғаларды ұстау туралы жедел қызмет атқару барысында үш қылмыскердің шабуылына тап болған. Айуандықпен өлтірілген оны олар ескі құрылыс алаңына апарып жағып жіберген. Марқұмды еске алу мақсатымен жергілікті басшылық тарапынан Абай ауданы көшелерінің біріне оның есімі берілмек. Нұрлат Қонысбай, Арман Нартаев, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Ардақты ағайын, бүгінгі күннің түйткілді мәселелері осындай болды. Мен өздеріңізбен қоштасамын. Амандықта жүздескенше.